Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін 22 сәуір. Бұл дегеніміз Лениннің өмірге келген күні. Яғни осыдан 30 жыл бұрын 22 сәуір үлкен бір мерейтойлық дата ретінде аталып өтті. КСРО-да бұл датаны мерейтой ретінде қарсы алды, үлкен бір қуаныш ретінде қарсы алды. Бұл датаны жалпы қалай қарсы алу, қалай тойлауға қатысты біздің ағаларымыз, әкелеріміз, аналарымыз жақсы біледі. Себебі олар сол кезеңде дәл осы мерекені етінен, сүйегінен, дерісінен өткізіп сезінді, оны қалай атап өтуге қатысты барлық мәліметтер, ақпараттарды біледі. Бұны не үшін айтып отырмын? Жалпы Ленин десек, біздің ойымызға бірден КСРО түседі. КСРО десек, Ленин түседі. Себебі бұл өзі синонимдес болып кеткен екі сөздер. КСРО-ның басында, КСРО-ның бастауында, құрылуында Ленин тұрды. Сондықтан да бұл екі сөзді бір-бірінен ажыратып бөліп қарауға болмайды. Ал енді КСРО-ға қатысты айтатын болсақ, КСРО 1922 жылы құрылды, ал биыл 2022 жыл. Демек 100 жыл, бір ғасыр. 70 жыл бұрын тарап кеткен империя, зұлымдық империясы, қылышынан қан тамған Қызыл империяның тарау біз үшін үлкен бір қуаныш, мереке. Біз үшін үлкен бір мерейтой. 30 жыл бұрын тарап кетті. Бірақ Ресей билігі үшін бұл үлкен бір трагедия. Сондықтан да араға 100 жыл салып өткеннен кейін, яғни КСРО-ның осыдан 100 жыл бұрын құрылғанын есепке алатын болсақ, 2022 жыл Ресей билігі үшін бір ерекше маңызға ие жыл болуы мүмкін. Былайша айтқан кезде олар табытта жатқан КСРО-ның сүйегін сүйреп алып шығып, қайтадан саяси тұрғыдан оны бір посткеңестік мемлекеттердің кейбірінде тірілтуге, немесе оның идеясына қайтадан жан беріп, біздің ортақ тарихымыз болды, біздің ортақ мемлекетіміз болды, соны қайтадан қалпына келтірейік. Бұрынғы форматта болмаса да, жаңа заманауи форматта қандай да бір одақтар арқылы, қандай да бір бірлестіктер арқылы оны ұйымдастырайық деген сынды әрекеттер, қадамдар болуы мүмкін. Қазіргі мысалы Ресей билігінде отырған Владимир Путиннің КСРО-ға қатысты көзқарасына қарайтын болсақ, ол екі ойлы көзқараста. Ең бірінші, КСРО-ның ыдырауы Путин үшін үлкен трагедия. Бұл жайында ол 2005 жылы айтқан болатын. КСРО-ның ыдырауы 20 ғасырдағы ең үлкен трагедия болды, ең үлкен геосаяси апат болды деді. Яғни Путин КСРО-ның ыдырауын, КСРО-ның құлауын трагедия деп қабыл алады. Демек ол Путиннің көзқарасы солай болатын болса, демек Ресей халқының тең жартысына да дәл солай. Яғни КСРО-ның құлауы ол трагедия. Міне осы кезеңнен бастап, 2005 жылдан бастап Путин көптеген форумдарда, кездесулерде КСРО-ның ыдырауына қатысты, КСРО-ның құлауына қатысты, сол кезеңнің кереметтігіне қатысты өзінің көзқарастарын, ойларын айтып жүрді. 2008 жылы Грузияға соғыс ашқан кезеңде мысалы Путин билігіндегі саясаткерлердің басым көпшілігі Грузия деген мемлекет болған жоқ. Грузияның пайда болуына КСРО әсер етті. Негізі ол қолдан жасалған мемлекет деген сынды мәлімдемелер жасады. Ал 2014 жылы Ресей Украинадан Қырымды тартып алғаннан кейін, Украинаның шығысындағы Луганск пен Донецкте соғыс бастағаннан кейін, сепаратизм дәнін сепкеннен кейін тағы да осындай мәлімдемелер жасалды. Тіпті 2022 жылы өздеріңіз білесіздер, жаңа Луганск пен Донецк сепаратистердің мемлекеттілігін мойындаған кезеңде, және одан бөлек 24 ақпанда соғыс бастардың алдында Путин 1 сағаттық лекция оқыды. Лекциясының тең жартысында 40 минутқа жуығында ол КСРО-ға қатысты айтты. Міне сонда айтылған сөздеріне мән беретін болсақ, қысқаша айтқан кезде Путин Украина деген болған жоқ, Украинаның пайда болуына тікелей КСРО әсер етті. Тікелей КСРО Украина деген мемлекетті қалыптастырды, ал қазіргі Украина билігі оған үлкен қиянат жасауда, ол кезеңді ұмытты, тарихқа қиянат жасауда деген сынды сондай бір мәлімдемелер жасады. Жалпы Путин ұзақ жылдар бойы осы КСРО-ға қатысты өзінің саяси мәлімдемелерін айқын анық жасаудан тайынбай келе жатыр. Мысалы ол 2015 жылы КСРО-ның ыдырауы әлемдегі бөлшектенген ұлттың пайда болуына әсер етті. КСРО-ның құлауының нәтижесінде орыс халқы әлемде бөлшектенген, бөлініп қалған ең үлкен ұлтқа айналды деді. Яғни бұрынғы 15 мемлекеттің құрамында посткеңестік мемлекеттердің ішінде орыс ұлттары әрбір мемлекетте 30-20% құрағандықтан
олар шашылып қалды, басқа мемлекеттердің аумағында, территориясында қалды. Сондықтан мен үшін ол үлкен трагедия деп атап өтті. Және осы арқылы енді басқа аймақтарда орыс тілді ортаны қорғау үшін, себебі КСРО ыдырағаннан кейін басқа аймақтарда орыс тілді орта пайда болды дегенді желеу етіп, бөлшектеніп қалды дегенді желеу етіп, ол орыс әлемі, русский мир деген жобаны ойлап тапты. Міне сол жобаның аясында қазір жұмыс істеп келе жатыр, қызмет етіп келе жатыр. Русский мир деген жобаның басты мақсаты ол, менің ойымша, орыс тілді ортаны қолдау емес, орыс тілді ортаны қорғау емес, ол ең бірінші орыс тілді орта арқылы сол мемлекетке ықпал ету, саяси рычагтарды қалыптастыру. Себебі орыс тілді ортаға қазіргі Кремльдің жаны соншалықты ашитын болса, ендеше олар Украинада ең орыс тілді саналатын қала Харьков пен ең орыс тілді саналатын қала Мариупольді осыншалықты айуандықпен, осыншалықты қатыгездікпен, зымырандық соққылардың астына алмайтын еді, бомбаламайтын еді. Сондықтан да орыс тілді орта деген, орыс тілді әлемі деген, орыс әлемі деген ең бірінші Кремль үшін басқа мемлекеттерге ықпал ету, саяси тұрғыдан қысым жасау рычагы ретінде қалыптасты деп айтсақ болады. Енді КСРО кезеңіне қайтып оралайық. Жалпы қазіргі Кремльдің КСРО кезеңін дәл сол бұрынғы КСРО іспеттес қалпына келтіруі мүмкін еместігін әрине жақсы түсінеді. Бірақ сол посткеңестік мемлекеттерде ықпалын арттыру үшін КСРО-ға деген ностальгиясының күшейтуге барын салып жатыр. Мысалы 1997 жылы Ресей мен Беларусьтың арасында үлкен бір келісім жасалды. Ол одақтас мемлекет деп аталады. Одақтас мемлекеттің басты мақсаты не еді? Одақтас мемлекеттің басты мақсаты Ресей мен Беларусь 20 жылдың ішінде бірігуге тиіс. Екеуінің екі астанасы болады. Бір мемлекет, бірақ екі астана. Яғни ол Минск және Мәскеу. Сонымен қоса рубль ортақ валюта болады, ортақ біртіндеп парламент қалыптасады. Ұзақ жылдар бойы Лукашенко билігі бұл жобаға алып қашып, түлкі бұланға салып көнбеуге барын салған еді. Бірақ жаңағы Белоруссиядағы сайлаудан кейін 2020 жыл 9 тамыздан кейін Лукашенко барынша осы жобаға кіріп кетті. Себебі Белоруссиядағы миллиондаған адамды көшеге шығарған толқулардан кейін Беларусь басшысы өзінің режимін құтқарып қалудың бірден бір жолы Путиннен көмек сұрау деп ойлады. Сол арқылы Путин оған көмек берді, бірақ есесіне жаңағы одақтас мемлекеттің аясындағы жобалар мақұлдана бастады. Өткен жылы 28 жобаға қол қойылды, және бұл жобаларға назар аударатын болсақ, екі мемлекеттің арасында ортақ жол ережесі болады, біртіндеп ортақ парламент қалыптасады, экономикалық тұрғыдан ортақ бірігу болады. Былайша айтқан кезде Беларусь мемлекеті суверенитетінің бір 80%-ын жаңағы 28 жобаға қол қою арқылы беріп жіберді. Бұл дегеніміз бұрынғы КСРО-ның құрамында болған бір мемлекетті қайтадан Ресей өзінің ықпалына алды деген сөз. Міне осылайша Ресей билігі бұрынғы КСРО кезеңін аңсайтын нақты қадамдармен көрсете бастады. Әрине оны КСРО-2 деп атау мүмкін емес, және бұрынғы 15 мемлекетті қайта қалпына келтіріп, қайтадан күшпен қысым көрсету арқылы басын біріктіру де мүмкін емес. Бірақ ықпал ету рычагтары ретінде осындай бір жобаларға кіргізу, осындай бір жобаларға тарту, осындай бір жобалардың аясында бірігуге үндеуі әбден мүмкін. Мысалы Украинадағы соғыстың нәтижесі Ресей билігінің КСРО-ны аңсауына тікелей әсер етеді. Егер Украина табанды қарсылығын жалғастыратын болса, және Ресейдің әскери амбициясын, Ресейдің империялық амбициясын Украина өз жерінде тоқтата білетін болса, және сол арқылы Ресей билігі әскери тұрғыдан үлкен шығынға ұшыраса, саяси тұрғыдан әлемде изоляцияланса, экономикалық тұрғыдан дефолтқа ұшыраса, әлеуметтік жағдайы нашарлай бастаса, ендеше оның КСРО-ны аңсауға қатысты, КСРО кезеңіндегі басқа мемлекеттерге ықпал еткен сияқты қазіргі посткеңестік мемлекеттерге ықпал етуіне қатысты ойларын азайта түсетіні айдан анық. Сондықтан да Украинаның күресі бір жағынан алып қараған кезде ол Ресейдің реанимациядан табытқа түскен КСРО-ны қайтадан тірілтуге деген арманын тасталқан етеді. Бір сөзбен айтқан кезде Украина КСРО-ның қайта тірілуіне қарсы соғысып жатыр деп айтсақ болады. Әрине бұл жерден
бір оймен алып қараған кезде ол классикалық тұрғыдағы КСРО болады деп ойлау үлкен қателік болады. Яғни бұрынғыдай мемлекеттердің басы бір жерде бірігеді деген ол қателік болады. Мемлекеттердің барлығы бір одақтастықта өмір сүреді деген де үлкен қателік болады. Яғни ондай болмайды. Оны Кремль де түсінеді, оны басқа мемлекеттер де түсінеді. Бірақ Кремльдің басты мақсаты бұл жерде ол сол бұрынғы посткеңестік мемлекеттерде өзінің экономикалық және саяси ықпалын арттыруға барын салып, саяси және экономикалық рычагтарын барынша кеңейтіп алуға өзінің үлесін, өзінің бір жоспарын жүзеге асырғысы келеді. Және оны картада басқа мемлекеттер тәуелсіз ел ретінде көрініп тұрғанымен, ал саяси тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан Ресей билігіне бағынатын болса, Ресей билігіне жаңағы тәуелді болатын болса, ендеше оны КСРО-2 деп атауға болатын шығар. Сондықтан да қазіргі қадамдарына қарап, Ресей билігін шынайы тұрғыдан КСРО кезеңін аңсайтынын нақты көрсек болады. Мысалы, кеше Ресейдің мемлекеттік думасының басшысы Володин былай деп мәлімдеме жасады: батыс біздің қаражатымызды тартып алған жоқ, ол бар болғаны қаражатымызды бұғаттап тастады. Ал бірақ біз барлығын қайтарып аламыз. Қазір мысалы біз территорияларымызды қайтарып жатырмыз. Уақыты келген кезде қаражатымызды да қайтарамыз. Сонымен қоса, олар қажет болатын болса, қаражатымызды пайызбен қайтарады деді. Яғни бұл жерде біз бір сөзге мән беруіміз керек: территорияларымызды деген сөзге. Мемлекеттік думаның басшысы, төрағасы осындай сөзді не үшін айтып отыр? Ол жайдан жай емес. Демек, Ресей билігі үшін кез келген келісімнің құны көк тиын. Мемлекет аралық шекаралар, мемлекет аралық келісімдер, мемлекет аралық өзара келіссөздердің барлығы уақыты келген кезде қоқыс жәшігінде жататын бір жапырақ қағаз болып қалуы мүмкін. Сондықтан да Қазақстан билігі бұл қауіп-қатерлердің барлығын қазіргі таңда идеологиялық тұрғыдан қауіп-қатерлерді, саяси тұрғыдан қауіп-қатерлерді, экономикалық тұрғыдан қауіп-қатерлердің барлығын ескере отырып, нақты бір қадамдарды жасайды деп өз басым үміттенемін. Себебі үмітсіз шайтан деген сөз бар. Сондықтан да ең біріншісі бұл жерде бізге тиімсіз одақтастықтардан ақырындап алыстай бастау шығар. Қазіргі таңда ол одақтардан шығу қауіпті болуы мүмкін. ОДКБ-дан шығу, әскери тұрғыдан одақтас саналатын ОДКБ-дан шығу, экономикалық тұрғыдан одақтастық саналатын Евразиялық экономикалық одақтан шығу қазіргі таңда үлкен бір рисктер мен қауіптерге әкелуі әбден мүмкін. Себебі жаралы Ресей билігі басқа да бір агрессиялық қадамдарға бару әбден мүмкін. Бірақ бұл одақтастықтардың аясындағы келісімдерді біртіндеп азайтып, артынша ыңғайы келетін болса, Ресеймен алыстан сыйласып, мемлекет аралық экономикалық тұрғыдан қарым-қатынастар жасау арқылы ғана жаңа сондай бір деңгейге өтетін болсақ, бұл саяси тұрғыдан өзімнің субъективті жеке ойым ретінде бір қауіпсіздік тұрғысынан тиімді болатын еді. Себебі Ресейдің әскери және саяси амбициялары күндердің күнінде НАТО-мен қақтығыстыққа әкеліп соқтыруы мүмкін. Ал НАТО-мен қақтығыстық ол сөзсіз ОДКБ-ға мүше мемлекеттердің жаңағы жанжалға, әскери қақтығыстарға, соғысқа тартылуына әсер етеді. Сондықтан да қауіпсіздік тұрғысынан алып қараған кезде біртіндеп осындай бір одақтастықтардан шыға бастасақ, біз Ресейдің КСРО кезеңін аңсауға қатысты ностальгиясына мүлде қарсы екенімізді ақырындап осылай білдіретін едік. Қысқаша айтқанда осы.